Come here now, girl. Сәлем, менің есімім Кисар, ал менің есімім Хабиб. Бүгін біздер үйсіз адамдарға барып, оларға алкоголь, сусынды, тамақты, ақшаны таңдауға мүмкіндік береміз. Олар не таңдар екен? Видео ұнаса, видеоға лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Good, good. Сәлем, қалың қалай? Шүкір, жақсы бәрі. Бүгінгі күн қалай өтті негізі? Жаман емес, бәрі жақсы болды. Жарайды, сенде үш таңдау мүмкіндігің бар. Алкоголь, сусын, тамақ, ақша. Сен үйсізсің ғой, иә, қателеспесем. Осының ішінен тек бір затты ғана таңдауға болады, және ол сенікі болады. Алкогольді, сусын, ақша, тамақ. Осының тек біреуі сенікі болады. Сен нені қалар едің? Алкогольді, сусынды аласың ба? Жоқ, мен тамақты аламын. Оны жемегелі көп болды. Шында да тамақты аласың ба? Иә. Сонда сен алкоголь, сусында да, ақшаны да қаламайсың ба? Сен білсең, менің кейбір кезде тамақ ішпейтін кездерім болады. Маған сол кезде ешкім көмек қолын бермейді. Адамдар емін-еркін бұны ескермей өте береді. Бұл қынжылтады әрине. Сондықтан да дәл қазір тамақты аламын. Тым болмаса ашығып өлмеймін, тірі жүремін. Ал ақша жағына керек емес ол маған. Онда неге ақшаны алмайсың? Оған біршама зат алуға болады ғой, осының барлығын тіпті. Тамақ мен үшін ақшадан маңыздырақ емес, мен ашығып жүрмін. Сен нені қалайсың? Түсінесің бе, маған бұның біреуі де керек емес. Маған тек сенің менімен әңгіме соққаның ғана жетеді. Саған сонда әңгімелесуден басқа ештеңе керек емес пе? Сен шынында да жалғыз өзіңсің бе? Иә. Сенің ешкімің жоқ па? Жоқ. Жанұяңда ма? Менің отбасым бар, тек олардың қайда екені белгісіз. Олардың қайда екенін білмейсің бе сонда? Сен ашсың ғой, тамақ алмадың ба? Қашаннан бері үйсізсің? 1-2 жыл болды. Бұл типа сенің жататын орның ба? Иә, барынша жасадым. Тіпті мүлдем достарың жоқ па? Мүлдем емес әрине, тек осында жоқ. Сонда өткіншілер сенімен сөйлеспей ме? Иә. Мына алкогольді алмадың ба? Жоқ. Шын ба? Мен ішпеймін. Ал, ұялма. Мен ішпеймін деймін. Шынымен керек емес пе? Иә, шынымен ішпеймін, шекпеймін де. Мүлдем ішпейсің және шекпейсің бе? Иә, егер ішсем, бұл мен жағдайымды одан әрі қиындатады. Ал бұл мен болашағыма қиындық тудырады. Сондықтан мен осы өмірде жоғарыға көтерілмей қалам ба деп қорқамын. Мә, курткамды ал, бұнда салқын сияқты. Жоқ, керек емес, размер Қытай. Қытай? Жарайды, өзің біл. Жарайды онда. Егер шынымды айтсам, мен үйсіздерге келіп, алкоголь, сусынды, тамақты, ақшаны ұсынып социальный эксперимент жүргіземін. Тек сен осының біреуінде таңдамадың. Неге? Білесің бе, адамдардың бәрі бұны онсыз да береді. Бірақ олардың біреуі де менімен сөйлескісі келмейді. Иә, солай. Адамдар бізді көрмегендей жүре береді. Оларға біз жануарлар секілдіміз. Олардың айтуы бойынша біздер нашақор, әлде өтірікші екенбіз. Хотя мен АҚШ-тың қарулы күштерінде 7 жыл қызмет еткенмін. Ал мен секілді көшеде кезіп жүрген үйсіз ардагерлер қаншама. Әр 2 минут сайын үйсіз ардагерлер өз-өзіне қол жұмсайды. Себебі олар адамдардың бұл қылықтарын ешқашан түсінбейді. Эх, өте өкінішті. Тіпті Америка тұрғындары бұған бейжай қарайды. Бұл мені жегідей жейді. Бұнда қалай тап болдың сен? Мен түрмеден шыға сала үйсіздер орталығына түстім. Онда өте жаман болды, себебі мен секілді сотталғандар қаптап тұрған кез еді. Мені айыптаған қылмысты мен жасамағанмын. Иә, болған кейбір кезде ондай жағдайлар. Иә, коптардан қашқанымда кезім болды, бірақ сонда да қате ғой. Мен сенімен танысқаныма қуаныштымын. Және саған жиі келіп тұруға уәде беремін. Менің есімім Хабиб болады, ал сенің есімің ше? Джон. Джон, Танысқаныма өте қуаныштымын. Адамдар үйсіздерге жаман көзқараспен қарайды. Ал егер олар тым болмаса 5 минут тоқтап, олардың халдерін сұраса, олардың ішкі сырларын түсінер еді. Себебі оларға моральды түрде көмек керек, материалды түрде емес. Мә, мына алкогольді ал. Жоқ, керек емес. Онда мен оны лақтырып тастаймын, себебі мұсылмандар ішпейді. Міне, мына ақшаны ал, саған керегірек болады. Рахмет көп-көп. Және де тағы айтарым, өзгеруге тырыс, ол сенің қолыңнан келеді, қалай болса да. Мына тамақтарды өзіңе қалдыр, себебі саған керегірек болады. Сенде бәрі жақсы болады деп сенемін. Бақытты бол, рахмет. Сау болыңыз. Осынау аз ғана ақшаны өзіңе ал, сенде бәрі жақсы болады деп сенемін. Жарайды, мен кеттім. Жарайды, сау бол, барлығына рахмет.